Қызылорда облысында референдум күні 380 дауыс беру учаскесі жұмыс істейді. Қазіргі таңда барлық учаскелер материалдық техникалық жағына жабдықталып, маңызды науқанға дайын тұр. Учаскелерде мүгедектігі бар және есту көру қабілеті нашар азаматтар үшін бөлек бұрыштар қарастырылған. 48 инва-такси жұмыс істейді. Жалпы аймақта 492380 адам дауыс беру құқығына ие. Өңірде референдум туралы толық мағлұмат беретін сайт іске қосылды, ал дауыс беру науқан байқаушы ретінде 25 қоғамдық ұйымның өкілдері қадағалайды. Мұнан бөлек шетелден келген байқаушылар да болады. Сонымен қатар, енді бұл жерде атап өту керек, өзге өңірден келген вақтылық әдіспен болмаса басқа қоныс аударған азаматтар үшін есептен шығару куәліктерін беру қарастырылған. Яғни кез келген комиссия мүшесі сол учаскесінде 5 қазан кешкі сағат 18:00-ге дейін есептен шығару куәлігін береді. Яғни есептен шығару куәлігін алған азамат кез келген учаскеге барып дауыс беруге мүмкіндігі бар.